Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте оңай дайындалатын бір жұмыртқадан панкейк жасайтын боламыз. Ол үшін видеоны соңына дейін қарауды ұмытпаңыздар. Достар, егер каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қоюды ұмытпаңыздар. Ең әуелі ыдысымызға бір жұмыртқамызды және бір пиала қантымызды салып, жақсылап қанты ерігенше араластырып аламыз. Қантымыз еріп, осылай ақ көпіршік болғанша араластырамыз. Сонан соң үстінен бөлме температурасында тұрған бір бокал сүтімізді құйып, біркелкі болғанша араластырамыз. Сонан соң үстінен 2 ас қасық сұйық майымызды қосып, араластырып аламыз. Бізде біркелкі сұйық масса пайда болады. Сонан соң алдын ала електен өткізіп, дайындап қойған ұнымыздың үстіне 1 шай қасық қопсытқыш салып, бірте-бірте қоса отырып, жақсылап араластырып аламыз. Барлық қажетті құрамды описание бөліміне қалдыратын боламын. Сол жерден қарап, жасап көрсеңіздер болады. Бізде мынадай видеода көріп тұрғандарыңыздай масса пайда болу қажет. Енді қызып тұрған құрғақ табамызға 1 қасықтан құя отырып, 2 беті қызарғанша пісіріп аламыз. 1 қасықтан көп салмаңыздар. Бетінде осындай видеодағыдай тесікшелер пайда болған кезде келесі бетіне аударуымыз қажет. Достар, егер видео ұнаған болса, лайк басып, арнама тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қоюды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта түрлі рецептермен бөлісетін боламын. Міне біздің панкейктеріміз дайын болды. Ол өте дәмді, жұп-жұмсақ. Міндетті түрде осы рецепт бойынша жасап көріңіздер. Видеомды соңына дейін қарағандарыңыз үшін рахмет. Ас болсын.